Атырау облысының Қызылқоға ауданындағы шағын шаруа қожалықтарының ірі кооперативтер құруға құлшын сартып отыр. Ортақ істің пайдасы мол боларына көздер жеткен ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілер енді жұмыла жұмыс істемек ниетте. Осы мақсатта өткен жылдың өзінде 5 ірі кооператив құрылды. Биылғы жылы тағы да біраз шаруашылық өкілдері бірігуге талпынып отыр. Қызылқоға облыстағы ауыл шаруашылығы саласы дамыған өлке. Ауданда қазіргі таңда ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіретін 7 ірі серіктестік, 2 агрофирма, 201 шаруа қожалығы және 6 өндірістік кооператив тіркелген. Береке бірлікте екеніне бүгінде көпшіліктің де көзі жетті. Ең артықшылығы бұл мынау отбасылық бизнеске, әркімнің өзінің отының басында жұмыссыздарға жасалған үлкен кейін қолдау болып есептеліп атыр. Соған сәйкес мынау жергілікті халықтың бұл кооперативке мүше болуға ынтасының зор болып тұрған сондықтан. Бүгінгі таңдағы мынау 125 мүшесі бар кооперативтен мемлекеттен 100 адам 362 миллион тенге көлемінде мынау жеңілдетілген несие алды. Кооперативке бірігу шаруаларға мал басын арттырып, өндірген тауарды сату кезінде көп жеңілдіктер әкелді. Мәселен, барлық санитарлық талаптарға сай жабдықталған мына мал сою цехі жеңілдетілген несие қаржысына салынған. Ауыл тұрғындары малын осында сойып, етін де осында сатуға мүмкіндік алып отыр. Шаруаларға өсірген малының әр басына 20 мың теңге көлемінде субсидия да беріледі. Мемлекеттің қаржылай демеуіне сүйенген Манат Сағынып шығынын толық жауып, биыл алғашқы кірісін ала бастады. Былтыр осы ауыл шаруашылығын қолдауымен 4 миллион кредит алып, 20 бас мал алдым. Қазіргі таңда соны тапсырып, қызығын көріп отырмыз. Алған ақшамыздың жатты тағы да мал сатып алып отырмыз. Сойған малымыздың түскен ақшаға орын толтырып отырмыз. Қызылқоға ауданының шаруалары мемлекет тарапынан жасалатын жеңілдіктердің игілігін көріп отыр. Сыбаға және құлан бағдарламасы бойынша жоспар 160%-ға артығымен орындалған. Осындай жетістіктердің арқасында биыл өңірде ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдейтін, кластерлік деңгейде тауар өндіретін бірнеше өндіріс орталығын ашу жоспарланып отыр. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау облысы, хабар 24.